Сәуірдің соңында солтүстік Қазақстан облысында көктемгі дала жұмыстары басталады. Ал дихандар ауыл шаруашылығы техникаларына қажетті қосалқы бөлшектер өңірге уақытылы жетпей қалуы мүмкін деп алаңдап отыр. Олардың бағасы да шарықтап кеткен. Ресейге салынған санкция салдарынан кейбір шаруалар машина трактор паркын жаңарта алмай отыр. Самат Қайырденұлы әңгімелесін. Солтүстік қазақстандық Юрий Искаковтың егін шаруашылығымен айналса бастағанына бірнеше жыл болды. Ризығын жерден тапқан шаруа бұл өнімділігі жоғары трактор сатып алмақ болған, бірақ оның бағасы күрт қымбаттап кеткен. Лизингке алам ғой деп жүрген едім. Теңгенің тұрақсыздығына байланысты келісім шарт жасасу мерзімі кейінге шегерілді. Артынша бағасы бірден 5 миллион теңгеге қымбаттап кетті. Сондықтан енді басқа трактор сатып алуға шешім қабылдадым. Жасыратыны жоқ, Қазақстан импортқа тәуелді. Яғни өнімділігі жоғары ауыл шаруашылығы техникалары көбіне шетелден әкелінеді. Қазірдің өзінде оның бағасы 30%-ке дейін өскен. Металдың қымбаттауы да нарыққа әсер етпей қоймады. Мұнымен қоса, қосалқы бөлшектерді жеткізуде қиындықтар туындай бастады. Сондықтан отандық өндіріске қолдау көрсету қажет дейді мамандар. Қостанайда бастап отыр, білмеймін, Теміртау бар, сол Теміртауда ауыл шаруашылық техникасына рабочий органдар шығаруға. Диск деген сияқты, лапа деген сияқты, соның бәрін шығарса, отвал деген сияқты, лемех деген сияқты, соның бәрін бір жерде шығарса, сол завод керемет, өзінің біздің елде монополист болуға жағдайы бар. Сонда біз өзіміз ақындап істейміз. Өңір диқандары сәуір айының соңында көктемгі дала жұмыстарына кіріседі. Егістікті уақытылы әрі сапалы ұйымдастыру үшін президент жолдауындағы тапсырмаларға сәйкес өңірде арнайы жедел штаб құрылды. На Украине это все полностью сказывается. Ресей мен Украина арасындағы қақтығыстың салдары бізге де әсерін тигізбей қоймайды. Қазір біз шетелдік өндіруші компаниялармен арнайы келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Қосалқы бөлшектер бойынша өзімізде де мониторинг жүргіздік. Әзірге қоймаларда қажеттілері бар. Жанар жағармайға қатысты әзір проблема жоқ. Облысқа 71 мың тонна арзандатылған дизель отыны бөлін. Оның алғашқы партиясы өңірге жеткізілді. Быйыл 2,7 миллион гектар алқапқа 170 мың тонна минералды тыңайтқыш сіңірілмек. Алайда оның да бағасы 3 есеге дейін қымбаттап кеткен. Яғни ауыл шаруашылығы басқармасындағылар енді республикалық бюджетке қосымша өтініш беруді жоспарлап отыр. Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, солтүстік Қазақстан облысы, Хабар 24.